Жылдам хабарнама. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, бізді тамашалауды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Синоптиктердің болжауынша, Қазақстанда алдағы 3 күнде 20-29 градусқа дейін аяз болады деп хабарлады Қазгидроремонт РМК. Синоптиктердің мәліметінше, Самара ауданынан жылжыған циклон жырасымен республиканың басым бөлігінде қар жауады деп болжауда. Батыс және оңтүстікте жауын-шашын қар жаңбыр түрінде, 25 қараша солтүстікте, 26 қараша шығыста қатты қар жаууы ықтимал. Республика бойынша желдің күшеюі, тұман, солтүстік, шығыс, орталықта бұрқасын болуы күтілуде. Кезеңнен соң Сахрахалд ауданы, солтүстік суық антициклон енуі республиканың көп бөлігінде жауын-шашынды тоқтатып, солтүстік, шығыс және орталық ауа температурасын түнде және күндіз 20-29 аязға дейін күрт төмендетуі болжалуда деп хабарлайды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.